Жалпы дініміз адамның әдеп ақылақына қатты көңіл бөледі. Және бұны адамның Алламен байланысымен, Алламен қаншалықты байланысты осын мәселемен тікелей байланыстырады. Мысал ретінде Құранда Алла Субханаһу Тағала айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға: "Фабима рахмати мин Аллахи линталахум". Алланың саған берген, сенің жүрегіңе берген мейіріммен сен адамдармен, жаныңдағы, сені қоршаған ортамен линталахум жұмсақ болдың дейді. Жұмсақ болдың. Яғни Алла Тағала адамның жүрегіне мейірімділік берді. Қалай оған мейірімділік берді? Себебі ол Ар-Рахманир Рахим, мейірімді Алламен байланыста. Енді адам мейірімді, рахымды Алламен байланыста болып, мейірімсіз, қатыгез болуы мүмкін емес. Адам әділ болған Алламен байланыста болып, әділетсіз болуы мүмкін емес. Яғни біздің күнделікті амалымыз, біздің мінезіміз, ақылақымыз Алламен қаншалықты байланысымыз мықты, соны көрсетеді, соның көрсеткіші. Бірде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір кісі келіп, Пайғамбарымыздың немерелерін сүйіп жатқанын көріп: "Я Расулалла, сен немерелеріңді сүйесің бе?" деді. "Менің 10 балам бар, оның біреуін бетінен сүйген емеспін" деді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Енді Алла сенің жүрегіңе мейірімділікті алып қойса, мен не істей аламын?" деді. Яғни адамдармен жақсы мінезде болу, жұмсақ болу, кішіпейіл болу, бұның барлығы адамның Алламен дұрыс байланыста болуынан келіп туындайтын дүниелер. Мысалы, Құранда Алла Субханаһу Тағала бізге тағы да Фұрқан сүресінде Рахманның құлдарын баяндап берді. Олардың сипаттары қандай? Рахманның құлдары деген арнайы атақ алған Алланың сүйікті құлдары бар. Қарап отыратын болсақ, Алланың көркем есімдері көп. Бірақ неге соның ішінен Рахман деген есімін алып, Айбадур Рахман деп Құранда Фұрқан сүресінде Рахманның құлдары деп белгілі бір сипатта құлдарына атақ берді? Яғни олар әрдайым Алланың осы Рахман сипатының аясында өмір сүретін адамдар. Әрдайым Алланың мейірімінде, Алланың жақсылығында болатын адамдар. Солардың сипатын қарайтын болсақ, ең бірінші сипаты: "Ва айбадур рахмани аллазина йамшуна алял арди хауна ва иза хатабахумул джахилуна қалу салама". Олар жер бетінде кішіпейілділікпен, сыпайылықпен жүреді. Және дөрекілер келіп оларға дөрекілік көрсетіп жатса, саған Алланың сәлемі болсын, жақсылығы болсын деп оларға жұмсақтықпен жауап қайтарады деді. Яғни ең бірінші бұл жерде де олардың мінезіне, ақылақына көңіл бөліп тұр. Және Құранда Алла Субханаһу Тағала пайғамбарымызды мақтаған кезде де: "Ва иннака ла аля хулуқин азим", сен сондай көркем мінез құлық иесісің деп мақтады. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан көптеген хадистерде сұралады: "Мынандай бір адам бар, намазы көп, құлшылығы көп, оразасы көп, бірақ мінез құлқы нашар, көршісіне, басқа адамдарға зиян келтіреді" деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол адамның амалдарының қабыл болмағандығын, ол адамның тозақта екендігін айтады. Бір хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, яғни сонда бір итке мейірімділік көрсеткені үшін адамның жәннатқа лайық болғандығы жайында айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалары: "Я Расулалла, ертең қияметте саған жақын болатын адам кім? Жұмақта сенімен бірге болатын адам кім?" деген кезде: "Ахасинукум ахлақа", мінез құлықтарың жақсы болғандарың деді. Сол үшін де жалпы мінез құлық бұл біздің жүрегіміздегі иманның сыртқы көрінісі адамның ар намысының қаншалықты мықты екендігін көрсетеді. Сол үшін де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кейде ұят пен иманды байланыстырды. Егер бірі көтеріліп кетсе, екіншісі де көтеріліп кетеді. Яғни бірі жоғалса, екіншісі де жоғалады деді. Сол үшін де, яғни мұсылман адам, кәміл мұсылман адам бұл мінез құлқы көркем болған адам. Және қарап отыратын болсақ, кейбір мұсылман елдері бар, ол жерге ешқандай бір аттың тұяғы тимеген мұсылмандардың, ешқандай мұсылмандардың әскері кірмеген, бірақ мұсылмандар барып өздерінің шынайы мінез құлқын көрсеткен кезде адамдар солардың мінез құлқына, адамдармен араласу этикетіне қарап исламды қабылдаған. Яғни біз егер мінез құлқымызбен шынайы исламды көрсететін болсақ, онда
адамдарды тілмен уағыздаудың қажеті болмас еді. Біз өкінішке орай қазіргі кезде исламды тек қана тілде таныстырамыз, бірақ іс-әрекетте басқаша көріністеміз, басқаша сипаттамыз. Сол үшін де кейде адамдар, кейде біз адамдардың исламнан қашуына себеп болып жатамыз. Иншалла, мінез құлқымызды дұрыстайтын болсақ, онда бұл біріншіден Алланың алдында дәрежемізді арттырады, екіншіден біз иншалла жүрген тірі дінге дағуат боламыз.